Мәнерлеп оқуы. Ұйымдастырушы Камзаева Гүлбақыт. Анам, әпересің мен анам, қолымдағы құсымдай, құлпыра өсіп демалам, құшағыңда қысылмай. Үміттене көзіме, көп қарайсың үңіліп, еркелеген сөзіме шуақ шашқан нұр күліп. Достық, дән ексең жерге, достық егер едім. Бұлт болсам саған тамшы себер едім. Жайнаған гүлден гөрі ыстық құмға дос үшін қайттым, жылға айналып келемін. Қазір Асылжан, екінші А сыныбы оқушысы. Достық. Қиналғанда қасынан табылатын шын достық. Ешкімге сырды айтпаса, әрине, ол шын достық. Қуанғанда сенімен бөлісетін досым бар. Қиналғанда тағы да қолдаушы досым бар. Көгімде күн нұрын төккен, жерде гүл жұпар сепкен, неткен сұлу, неткен көркем осы менің туған өлкем. Алтын дәнді даласы бар, ақ күмістей қаласы бар, неткен сұлу, неткен көркем осы менің туған өлкем. Отан. Отанды біз ата мекен деп аялап атаймыз. Өйткені оны мекен еткен бабамыз бен атамыз. Достық. Үзім нанды бөліскен, ынтымағы келіскен, достық ұлықтырады, ұрлық, ұрыс керістен.